Меруерт, жақұт және лағыл өте сирек кездесетін бағалы тастар болып табылады. Гаухармен бірге олар да ғаламшардағы ең бағалы тастардың қатарына жатады. Меруертті алу қиын, себебі ол бериллиден, яғни жер бетіндегі өте аз таралған элементтен түзіледі. Меруерт түзілу үшін берилли белгілі бір температура мен қысым жағдайларында жер қыртысындағы басқа элементтермен қосылуы тиіс. Сондықтан табиғи меруерттер басқа бағалы тастарға қарағанда сирек кездеседі. Таңғаларлық болып көрінсе де, осы нәрсе оларды көптеген гаухар тастарға қарағанда бағалы етеді. Алайда ғалымдар синтетикалық меруерттер түзу үшін зертханада қажетті температура мен қысым жағдайларын тудыра алады. Бұл олардың 300-дегіден көбірек болып көрінетіндігін көрсетеді. Жақұт пен лағыл алюминий оксидінен тұратын, корунт деп аталатын минералдан жасалады. Темір мен титан секілді элементтердің болуы әсерінен түрлі түсті жақұттардың бүкіл спектрі пайда болуы мүмкін. Ал егер олардың орнында хром болса, онда тастың түсі қызылға ауысып, жақұт лағылға айналады. Гаухар тастар секілді қатты болмаса да, жақұт пен лағыл басқа көптеген асыл тастарға қарағанда берік және кең қолданысқа ие болып табылады. Меруерт секілді оларды да жасанды түрде өндіруге болады. Және беріктігі мен мөлдірлігі оларды лазерлік және инфрақызыл оптикалық құрылғылар үшін таптырмас құрамдас бөлік етеді.